кезектен тыс сайлаудың ашық әрі әділ өтуіне барша халық жұмыла атсалысу тиіс кәсіпкерлікпен айналысып жүрген ел азаматтары осындай пікірде дәл қазір бізбен тікелей эфирге тілектес адамбеков қосылып науқанға қатысты өз ойымен бөліседі тілектес сөз кезегі өзіңізде рахмет біріншіден айтып кетерім мен өзім жеке басым осы елбасымыз тұңғыш президентіміз нұрсұлтан әбішш назарбаевтың продукты деп санаймын неге десеңіз өзім болашақ бағдарламасымен шетелде оқып халықаралық деңгейге сай білім алдым одан басқа назарбаев университетінде қазір магистратура оқыватырмын астана қаржы орталығында қазір мына шетелдік инвесторлармен бірігіп өзіміздің компаниямызды құрдық төрт тілде әртүрлі мына ә, бұқаралық ақпараттардың жаңағы халықаралық эксперттердің ойларын қарайтын болсақ мына қазіргі қазақстандағы өзгеріске деген көзқарастар өте жақсы неге десеңіздер өйткені шетелдіктердің қазақстанға келуі инвестиция құюы осы біздің экономикамыздың саяси тұрақтылығымыздың ә, біліктілігі ә, жақсы деңгейі деп ойлаймын сол үшін мен жаңа ғана айтып кеттім менің өзімнің партнерларым серіктестерім шетелдік азаматтар көбінесе канада мен қытайдан келген сол кісілердің өздері айтып мына қазіргі кеше ғана біздің президентіміз айтқан мынау мерзімнен тыс сайлау ө, жариялау өте өте қазіргі таңда керекті нұсқалардың біреуі неге десеңіз осы елбасымыз бастап кеткен жолды ары алып еліміз отыз мемлекет дамуына кіруіне үлесін қосатын елімізді дұрыс жолға дұрыс бағдатқа ары қарай алып кететін елбасы біздің еліміз үшін керек бұл демократиялық түрден өзіңіз қарасаңыз өте маңызды деңгей деп айтам. Ә, сол үшін мен тек қана осы болашақ қауымдастығының болашақ түлектерінің атынан емес жас кәсіпкерлердің ғана аттарынан емес жалпы осы шетелде отқан азаматтардың аттарын айтатын, айтатын болсам қазіргі ә, осы сайлау біздің азаматтар үшін жастар үшін өте маңызды өте күрделі өте қажет сол үшін өзім өз басым осы сайлауға міндетті түрде қатысамын тілектес түшімді жауабыңызға рахмет айтамыз құрметті көрермен біз кәсіпкерлердің осы мерзімінен бұрын өтетін сайлауға қатысты ойын білдік